Медианың рөлін арттырып, беделін көтеру керек. Әсіресе әлеуметтік желі кеңінен қанат жайған заманда фейк ақпарат ағынына тосқауыл қойған жөн. Ол үшін қайтпек керек. Медиа 2020 конференциясында бас қосқан медиа менеджерлер әлемдік бақ өкілдерін алаңдатып отырған мәселелерді бірігіп шешудің жолдарын қарастырды. Толығырақ әріптесім Әсел Тұмашқызы тарқатсын. Форумның үшінші күні шараға әлемдегі ірі медиа холдингтердің басшылары қатысты. Басқосудың негізгі тақырыбы бүгінгі әлемдік медианың даму барысы. Әсіресе Еуропа мен Азия медиа нарығының бүгіні мен болашағы кеңінен талқыланды. Шетелдік бақ өкілдері қос құрлықтағы жылт еткен жаңалықты көк жәшікке телмірген көрерменге мейлінше шынайы жеткізу керек дейді. Осы ретте бүгінде қарқын алған әлеуметтік медиа жайы тақырыпқа өзек болды. Төртінші билік өкілдері фейк жаңалық ақтарға тосқауыл қою жолында күш біріктіруді жөн санайды. Батыс пен шығыс арасында айтарлықтай айырмашылық бар. Батыстың жетекші ақпарат құралдары шығыс елдерінде болып жатқан оқиғаларды халыққа объективті түрде жеткізбейді. Олар тарататын ақпарат көбіне ресми дерек көздерінен алынбаса керек. Сол себепті қос құрлық өкілдері арасында осындай диалогтың болғандығы өте маңызды. Қазір сіз бен біз әлемнің әр түкпірінде болып жатқан оқиғалардан құлағдармыз. Интернеттің керемет осы, бірақ көбіне естіп көрген жаңалығымыздың қаншалықты шынайы ақпарат екендігіне көз жеткізе бермейміз. Жалған рейтинг қуған басылымдар ұрымтал сәтті пайдаланып кетіп жатады. Бұл мәселе бүткіл медиа нарықты артқа тартып, бақтың беделіне нұқсан келтіріп отыр. Франциялық сарапшы журналист Джон Магуайр бұл орайда дәстүрлі бақтың рөлін күшейту керектігін айтады. Кезінде журналистиканың тасы өрге домалап тұрды. Қазірше, қазір біз осыдан 50 жыл бұрынғы жағдайымыздан айырылып қалдық. Фейк жаңалықтар адамзатты адастырып, ақпараттық сауатсыздыққа алып келді. Оған тосқауыл қоятын бір ғана жол бар. Дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдарының жұмысын нығайтуымыз керек. Бұл бір елдің медиа нарығында жүзеге аспау керек. Біз біріккенде ғана жеңіске жете аламыз. Осы ретте Еуропа мен Азия өзара ынтымақтастықты нығайтуға ден қойған жөн. Француз журналистінің пікірін әріптестері де қолдап отыр. Жалған ақпаратпен күресу жолының бірі балалардың медиа қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Себебі бүлдіршіндер бесіктен белі шықпай жатып ғаламтордың шырмауына ілінеді. Интернет адамзаттың қол жеткізген жетістігі дегенмен бүгінде бас қатырар басты мәселеге де айналғаны рас. Сондықтан баланың ақпараттық сауаттылығын арттыру үшін жас кезінен медиа туралы түсіністігін қалыптастыру қажет дейді мамандар. Әсел Тұмаш Қызы, Ербол Дайыров, Әнуар Тәуекелов, Хабар 24, Астана.